Ақтөбеде 14 жастағы оқушы қыз өгей нағашы атасынан жүкті болып қалған. Ойыл ауданының орталығындағы орта мектепте оқитын 9 сынып оқушысы 13 қазанда сабақ кезінде толғатқан. Бар болғаны 14 жастағы қыздың аяғы ауыр екенін туыстары да, мектеп мұғалімдері де білмеген. Бейресми мәліметке сүйенсек, күдікті ретінде анасының өгей әкесі ұсталған. Тығыршықтай қыз бала қоғамдық жұмысқа белсенді қатысады. Кеше ұстаздар күніне 66 мұғалімнің алдында билеп шықты. Ештеңе білінбей, дене шынықтыру сабағында секіріп жүрді. Кеше сабақта ішім ауырды деп жылаған. Ауруханаға апарғанда жүктіліктің 39 апталығында екені анықталған деді мектеп директоры. Ал Ақтөбе облыс білім басқармасының басшысы қызбен психолог жұмыс істеп жатқанын жеткізді. Өкінішке орай біздің өңірімізде осындай жағдай орын алды. Қазіргі таңда оқушының жағдайы тұрақты, қалыпты, облыстық ауруханаға жатқызылып дәрігерлердің бақылауында. Сонымен қатар балалардың құқықтарын қорғау басқармасының басшысы жеке қыз баламен кездесіп, жағдайының жақсы екенін анықтады және қыз балаға қазіргі таңда психолог бекітілді. Ары қарай психолог жұмыс жасап жатыр. Ал енді білім беру ұйымының жұмысы бойынша білім басқармасы тарапынан комиссия құрылып, қазір 2 күннен бері сол ауданда жұмыс жасап жатыр. Комиссияның қорытындысы бойынша тиісті шаралар қабылданатын болады. Сонымен қатар болған жағдайға байланысты ішкі істер бөлімі тарапынан қазір тергеп-тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Қалай болғаны сол туралы ресми ақпараттар таратылатын болады. Қыз баланың отбасында 3 бала тәрбиеленеді. Анасы жалғызбасты ана, анасының тәрбиесінде 3 бала. 25 жылдың қаңтар айында тағайындалдым. Мен тағайындалғаннан бері бірінші рет жағдай болды.